Астанадағы Сәкен Сейфуллин көшесінің бойымен өткенде бір-біріне ұқсас ағаштан тұрғызылған мынадай үйлерге назар аудармау мүмкін емес. Мұның бірінде Сәкен Сейфуллин мұражайы, ал екіншісінде мұражай әкімшілігі орналасқан. Алаш арысы бұл үйде тұрды деп ойласаңыз, ол олай емес. Бұл ғимаратта ол кісі тек жұмыс істеген. Бүгін біз музейге саяхат жасап, ішіндегі құнды мұралармен танысып көрмекпіз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Сәкен Сейфуллин атындағы музейде 5000-ға жуық экспонат бар. Яғни музейде жазушының жеке өзі тұтынған заттары қойылған. Бұл кісінің сұңғақ бойлы, сырбаз, сымбатты жігіт болғанын барлығымыз білеміз. Бұл кісі еуропалық стилде киінген, міне костюмі және аяқ киімі де бар екен. Сондай ақ қаламгердің жазу үстеліндегі құралдары да сол күйі сақталған. Бұл жәдігерлерді ақынның жары мен туыстары жинап, мұражайға тапсырыпты. Мынау жазу машинкасы арқылы Сәкен Сейфуллин қаншама публицистикалық шығармаларды жарыққа келді. Ақынның талай романдары мен өлеңдері де осы көне жәдігердің көмегімен баспаға жөнелтілді. Сондай-ақ Сәкен Сейфуллиннің даңқты тар жол тайғақ кешу романының араб тіліндегі жазылған түп нұсқасы, яғни осы музейде ғана сақталған. Аталмыш мұражай 7 залдан тұрады. Соның бірінде Сәкен Сейфуллиннің туған жері Қарашіліктің және жастық шағы өткен елді мекен Қараөткел мен Ақмоланың сол тұстағы көріністері бар. Мұндағы әрбір экспонат қайраткердің өмірінен сыр шертетін құнды дүниелер, дейді музей қызметкерлері. Сәкен Сейфуллиннің өзінің туған інісі Мажит Сейфуллиннің ұрпақтары қалған болатын. Сол кісінің ұрпақтары әрдайым музейге келіп тұрады, айтулы даталарда келіп, қатысып, қаржылай көмек көрсетіп тұрады. Және Сәкен Сейфуллиннің өзінің анасының туыстары да тұрады осы Астанада, Асылгүл Әбішқызы. Сол кісіге қарап, мына музейіміздегі картина салынған, яғни анасының суреті сақталмағандықтан сол кісіге қарап салынған сурет болатын. Сәкен Сейфуллиннің балалары туралы білетін адам аз. Ол кісінің Лаура атты қызы, Аян есімді ұлы болған. Өкінішке орай ол кісінің ұрпақтары қалған жоқ. Тек аяулы жары Гүлбахрам мен кенжесі Аянның түскен суреті осындай құнды жәдігер болып музейде қалды. Бұл жерде тек Сәкен Сейфуллиннің ғана емес, ақынның жары Гүлбахрам Батырбекованың да тұрмыста қолданған заттары бар. Мәселен, мына ақтастар хан, тігін машинасы, сағат сынды жәдігерлерге келушілердің қызығушылығы басым. Ең бір ерекше, бір креативный дейді ғой, маған көзге түскені, жаңа Сәкен Сейфуллиннің өте сұлу адам болғанын білеміз бәріміз. Сосын ол сән қой адам болған екен, соның костюмі, киген киімдері, оның қол сағаты, сол жеке өзінің жеке өзіне жеке басына қатысты заттары маған бір ерекше әсер берді. Әр жәдігерге үңілген сайын өткен ғасырлар қойнауына еніп кеткендей әсерде боласың. Тарихты танып білу жас ұрпақтың парызы, ал оларға жол сілтеу және насихаттау біздің міндет. Қорыта айтқанда, музейдің алтынға бергісіз мұрасы жайлы жеті рет естігенше бір рет көрген артық.